Ассаламу алейкум, құрметті әлеумет, бұл қызыққа толы жаңа күн бағдарламасы. Қайлы таң, қазақ елі. Арайлап атқан таңды бізбен бірге қарсы алыңыздар. Бүгін 4-ші шілде, дүйсенбі. 2 сағат көлемінде қызықты ақпараттар, мамандар кеңесін, селт еткізер жаңалықтарды назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ал ең алдымен таңғы жаттығуға кезек берейік. Достар, бүгін таңғы жаттығуыңызды бастауға дайынсыздар ма? Бізге азғандай уақыт бөліңіз. Бүгін сіздермен мен Гүлмира Макабаева және Михаил. Бастаймыз. Бірінші жаттығуымызды бастауға кірсеміз. Кеттік. Отырамыз. Көтерлеміз. Бір. Екі. Терең отырға тұрсыңыздар. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. 9, 10, аяқтадық. Осы жаттығу 10 реттен 2 рет қайталаңыздыр. Келесі жаттығымызды бастаймыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, демалуды ұмытпаңыздыр. 7, 8, 9, 10. Осы жаттығу жасалатқан кезде абай болыңыздар. Соңғы жаттығу. Қолдарымыз жаямыз. Бір аяғымызды көтереміз. Көтергенен кейін шетке саламыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 5 аяқтадық, келесі аяқ. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5 аяқтадық. Осымен біздің жаттығуларымызды аяқталды. Сіздермен болған мен Гүлмира Макабаева және Михаил. Сау болыңыздар. Құдан оянып, бой жазып жаттығу жасағаннан соң міндетті түрде таңғы ас ішу керек. Дұрыс айтасың, Дәстен. Ал тез дайындалатын әрі дәмді тағамды біздің жаңа күннің ас үйінде де жасайтын боламыз. Дәл қазір, Дәстен, екеуміз сұлыдан жасалған тойымды ботқа жасайық. Бәрі келді? Бір адам барналған. Ал? Олам бізге не керек? Оның құрама сұлы жармасы, мынандай, бір адам барналған. Грек жаңғағы, мейіз және бал. Ең басы бізге керегі сүт. Яғни бұл пісірілмейтін ботқа. Бұрын естіп көрпең ондайды. Ол үшін бірінші сұлыға сүтті құямыз. Оны араластырамыз. Мен не істейін? Саған қазір мен тапсырма беремін. Ал сен грек жаңғағының 4-5 талын үкіштен өткізе бер. Қайсынан өткізейін мен? Ірісі дұрыс болады ғой деймін. Ірі үкіштен өткізе бер. Бұл тағамның ерекшелігі ботқаны пісірмейміз. Оны сүтке бұқтырып қоямыз. Негізі мынау жаңғақ деген өте пайдалы. Өте пайдалы нәрсе ғой. Иә, дұрыс айтасың. Әсіресе таңертен миды жақсы жұмыс еткізіп, күні бойы сергіп жүресің. Мен бұқтырып қойдым ботқаны сүтке. Негізі бұл ботқаны түнде бұқтырып қойсаңыздар тіпті жақсы болады. Ботқаға сүтті құясызды, тоңазытқыш салып қоясыз, ал таңертең қалған басқа құрамдарын қоса берсеңіз болады. Ал мен мейізді тұруға кірсемін. Надай, кез келген ас үйдің иесінің, сұлу келіншектердің барлығының ас үйінен табылатын мейіздерді, қара болсын, сары болсын, мейлі кез келген түрін алып, бір қасықтай шығатын мейізді тура баламыз. Гүлбаршын, мен болдым. Дәстені грек жаңғы дайын болды. Қазір мен тез-тез мейізді турап тастайын. Мен естейін әзірге. Тағы да бірегеуін турап жүрейін ба? Тағы да бірегеуін қоса сал. Тағы да бірегеуін қоса сал ғой дейм. Жалпына мейіздің грек жаңғағының денсаулыққа пайдасы өте мол. Оны бәріміз білеміз ғой. Қанды көбейтеді, мына мейіз деген. Әсіресе жаңғақпен араластырса, оны таңғы асқа ботқаға қосып жесеңіздер тіпті тамаша. Күні бойы сергек жүресіздер. Менің естуімше, жалпы таңертең осы жаңғақпен
тек қана осы жаңғақ пен балды қосып жесең күні бойы сергек жүреді екенсің. Иә, ол дұрыс айтасың. Ал оны ботқаға қоссаңыз тіпті тамаша болады. Міне, пісірілмей дайындалған ботқамыз дайын. Балды сен әлі қосқан жоқсың? Қоп балды қосқан жоқпын. Қазір бірінші мейізді қосып аламыз. Араластырамыз. Енді сенің жаңғағыңды. Әкелен қой. Гүлбаршын, мынау енді мен былай құрамына қарап отырсам, тура таңғы жаттығудан кейін жейтін тағам екен. Күш беретін. Иә. Иә. Бірінші ұйқыдан тұрасың, керлесің, созыласың, жаттығуды жасайсың. Иә. Сосындай осындай. Сосын пайдалы. Ешкімді қинамай-ақ, негізі ер азаматтар өздері дайындаса да болатын тағам бұл негізі. Өте оңай, өздеріңіз дайындаңыз. Өзімізге де дайындауға болады. Тіпті отты жағудың да керегі жоқ. Ештеңені қайнатпайсың да, ысытпайсың да, барлығын тек араластыра бересің. Тек қана сіздер, әйел адамдар, түнде осының бәрін дайындап қойсаңыздар, таңертең ас үйге келіп, өзіміз ақ дайындай береміз бұның бәрін. Негізі бұл жақсы идея еді, істе. Иә. Көрермендер, қыз-келіншектер, егер құрамдарын дайындап қойсаңыздар, түнде жолдастарыңыз өзі ақ тұрып, таңертең дайындайтын болады. Иә. Тек жолын көрсетіп жүру керек. Дайын болды деймін. Міне. Мен бүгінгі ботқамыз дайын. Оның құрамын тағы да естеріңізге сала кетейік. Сүтке ботқаны араластырып, 5-7 минутқа қойып қоямыз. Ол бұқтырлам дегенше, мейізді қалағаныңызша грек жаңғағын майдалап тұрап, немесе 2-3 өткізіп қоясыз. Сосын оны бұқтырылған ботқаның үстіне араластырамыз және бал араластырамыз. Сонымен ботқамыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Жазғы демалыста баланың уақытын үнемді әрі ұтымды ұйымдастыру әрбір ата-ананың парызы. Үйде шыпсып зеріккен бала жағымсыз қылықтарға бой алдыруы мүмкін. Сондықтан баланың бос уақытының тиімді өтуін қадағалаған жөн. Осы жазда мамандық бойынша түрлі саяхат түрлерін ұйымдастырдық. Әр аптада түрлі мамандық бойынша экскурсияға барамыз. Мысалы, өткен аптада футболист мамандығы бойынша Қайрат футбол командасының жастар академиясына бардық. Балаларға қатты ұнады. Алда әлі талай қызық экскурсиялар болады. Сол сияқты киноға және бассейнге барамыз. Жұмыстан қолы тимейтін ата-ана үшін баласының қауіпсіз, сенімді жерде болғаны маңызды. Жеке күтуші жалдағаннан гөрі демалыс орындарына жіберген тиімді. Өзі қатарлас құлыншақтар асыр салып, қуана-қуана баратын. Мұндай демалыс орындарының бірі лагерь. Мен алғаш рет лагерге келгенде футбол алаңында балалар жаттығу жасап жатты. Маған балалар 10 секундтың ішінде өзімнің лақап атымды ойлап табуым керек екенін айтты. Егер ойлап таппасам, саған ұнамайтын атты өзіміз қоямыз деді. Осылайша испандық деген лақап атты бір бала маған күрттік қар деген ол ат қойды. Мұнда өте қызық. Баланың лагердегі демалысы есінен кетпесі сөзсіз. Бүлдіршіндер жыл сайын осы тамаша демалысты асыға күтеді. Лагердегі бір күннің өзі ерекше. Балақайлар өздері күтпеген қызыққа кенеледі. Мәселен, тәтті піспен анды әрлеу. Балалар өз қолымен дайын нан қамырынан әртүрлі жануарлардың бейнесіне ұқсас піспен анды қолымен жасайды. Дайын піспен анды түрлі тәтті торт дәмдеуіштерімен әрлейді. Лагерге 6 мен 13 жас аралығындағы балалар қабылданады. Балалар жас ерекшеліктері бойынша топтарға бөлінеді. Күнделікті күн тәртібіне 3 уақыт тамақтану, түрлі қызықты сабақтар мен ойындар кіреді. Ойынды жетекшілер ұйымдастырады. Балаларға арнап өз асханамызда өзгеше нан әзірлейміз. Жазда дүниеге келген бүлдіршіндерді лагерде ең тамаша құттықтау кеші күтеді. Қызыққа толы мерекелік кештің ұйымдастырылуымен қатар сыйлық та дайын. Бұл кешке арнайы жүргізуші аниматор тағайындалады. Маған лагерь өте қатты ұнайды. Көп уақытымызды далада ойнаумен өткіземіз. Бізге түрлі дәмді тағамдар беріледі. Әрі жан жаққа қыдыртады. Осы жерден жаңа достар таптым. Баланың уақытының қызықты өтуі жетекшілердің қызметіне байланысты. Бүлдіршіндерге түрлі қызықты ойындар ұйымдастырады. Бұл ойындар балалардың физикалық тұрғыда ғана емес, рухани дамуына да әсер етеді. Мәселен, сандармен байланысты ойындар баланың ойлау қабілетінің өсуіне себін тигізеді. Лагерде балалардың қауіпсіздігі қарастырылған. Ғимараттың ішінде де, сыртында да бейне камералар орнатылған. Сол сияқты әрдайым әрбір 10 баланы жетекші қадағалап жүреді. Ең бастысы әрдайым балалардың көзінен қуаныштың оты жарқылдап тұрады. Олардың қуанғаны біздің еңбегіміздің жемісі деп білемін.
Бұл жерде бүлдіршін үш уақытта мақтанады. Тағамдар баланың иммунитетін көтеру есебінде әзірленген. Лагерь баланың екінші үйі іспеттес. Ендеше перзентіңізге қуаныш сыйлауға асығыңыз. Лаура Қуанышева, Роман Ван, Жаңа Күн. Бизнес ашуға идея табу оңай, алайда кәсіпкер атанып, бірден пайдаға кенелем десеңіз қателесіз. Бизнес ашу барысындағы қателіктермен сәтті бизнес жобалар жайлы студия мейманы Мақсат Қалықов айтып берсін. Қайырлы таң, Мақсат. Мақсат, қайырлы таң. Жалпы айтыңызшы, бизнес ашудың алғышарттары қандай? Жалпы ең алдымен нені ескеру керек? Ең әуелі ол бизнестің өзі қандай да бір іскерлік қызмет, идея арқылы жүзеге асады. Ең әуелі адам ойлану керек, қандай кәсіпті ашқан дұрыс, қандай кәсіп осы нарыққа икемді, және ол кәсімді мен нарықтың қандай сегментіне бағыттаймын, яғни кімдерге арналады. Бұл егер өнім шығарсам, кімдерге бағытталады, егер қызмет жасайтын болсам, кімдерге қызмет жасаймын. Осы салада ойланып көру керек. Енді көп адамдар ойлайды, қалай ашам бизнес, қайдан табам мен. Бұл жерде енді оп-оңай. Қазақстанда мысалға көп тауарлар өндірілмейтінін біз білеміз. Нақтырақ айтатын болсақ, статистика бойынша Қазақстанда 10% тауарлар өндіріледі, халық тұтынатын. Қалған 87% тауарлардың барлығы сырттан келеді. Осы жерде сол үңіліп қарау керек та, 87% тауарлардың тізімін жасақтап, қайсына сіздің еміңіз бар, икеміңіз бар, және қайсымен сіз айналысасыз. Сонда мен ойлаймын, сіз дұрыс бағыт таңдайсыз. Бізде өндірілмейтін тауарлардың тізімін қарап шығу керек. Өндірілмейтін тауарлардың тізімін қарап шығып, қай тауарды сіз өндіре аласыз, қай жағы сізге жақынырақ. Соған қарап, соны бастап кетсеңіз, мен ойлаймын, тек қана алдыға қарай өрби береді бизнесіңіз. Ал бүгінгі таңда бизнестің қай түрін, қай саласын ашқан дұрыс деп ойлайсыз? Қайсысы тиімдірек? Бүгінгі таңда ең қазіргі қаржылық дағдарыс кездерінде әсіресе шағын бизнес өте тиімді. Шағын бизнестің қай түрін ашсаңыз да мен жеңілмейсіз деп ойлаймын. Ол мысалы қызмет көрсету саласында бола ма, ол нақты бір тауарды өндіру бола ма, сіз шағын бизнесті ашатын болсаңыз, онда көп табысқа кенелуге болады деп айтуға болады. Ал қазіргі менің түсінбей отырғаным бір сұрағым, жаңағы шағын мен үлкен жаңағы бизнестің екеуінің ортасын көрермендерге түсіндіріп кетсеңіз. Шағын бизнес деген енді заң түрінде айтатын болсақ, қарамағында адам саны, жұмысшылар саны 50-ден аспау керек деп көрсетіледі. Ал енді орта бизнес ол 50 мен 200 адамға дейін қарастырылады. Енді 200 адамнан ары қарай болса, онда ол ірі бизнес ретінде қарастырылады. Сондықтан да әрине қазіргі уақытта мысалға шағын бизнес мысалға айталық қала көлемінде өте көп. Мысалға ол қызмет көрсету саласын өзін алып қарайтын болсақ, сән салоны болуы мүмкін, ол дүкен болуы мүмкін, ол шағын наубайхана болуы мүмкін, ол мысалға ателье болуы мүмкін. Осындай салалардың қайсысын ашсаңыз да бүгінгі таңда сұранып тұр деп айту керек. Яғни халыққа қызмет көрсету саласы бойынша сол нарықты зерттеп, бәсекелестеріңізді анықтап көру керек. Сол жерде қаншалықты дәрежеде бар, жоқ. Егер жоқ болып жатса, онда бастап кетсеңіз бола береді. Түсінікті. Мақсат, ал қандай сала қазір тиімсіз? Қазіргі уақытта енді дағдарыс кездерінде ірі бизнестер зардап шегеді көбіне көп. Сондықтан да ірі бизнес ашпай қойған дұрыс. Бизнесіңіз шағыннан бастаған дұрыс, міндетті түрде. Өйткені шағын бизнес әрқашан икемді болып келеді. Сіз бір бағытты ашып, кейін өзгертіп алсаңыз да болады. Басқа саланы да игеріп кете берсеңіз, бұра берсеңіз болады да, қалай болса да. Ал ірі бизнестер зардап шегіп қалып жатады. Сосын мысалға тиімсіз болады, егер мұндай мейрамханалар ашсаңыз, бағасы қымбат. Ал дағдарыс кездерінде халық үнемшіл болады да, ондай жерлерге бармайды. Сондықтан мейрамхана иелері онда үлкен жаңағы керісінше шығынға ұшырап жатады. Яғни қазір жоғарғы деңгейдегі бизнес ашқан сәл тиімсізірек болып тұр. Ол уақытша нәрсе деп ойлайсыз ғой? Ол уақытша нәрсе, себебі экономикалық дағдарыстардың өзі ол циклдық түрде қайталанып отырады. Ол уақытша, дағдарыс біткеннен кейін ақырындап өрлеу, жандану процесі басталады. Сосын ары қарай өсуге де қол жеткізе береміз деп айтуға болады. Жалпы өзімізде солай ғой, бизнес ашқаннан кейін бірден байып кетсем екен деп ойлайсың. Ал бизнес ашқаннан кейін қанша уақыт күту керек? Өзінің бір белгілі бір межесіне жету үшін, немесе табысқа қол жеткізу үшін шамамен қанша уақыт кетеді? Негізінде енді ол әртүрлі, қай салада сіз бизнес ашасыз соған байланысты. Егер де қызмет көрсету саласы болса, әрине сіз оның табысын көп
ұзармай-ақ таба беруге болады мысалға. Ал енді сіз ауыл шаруашылығына саласында мысалға бір жерге инвестиция салып жатсаңыз, ол жерде бір өнім аламыз деп жатсаңыз, мысалға алма бағын өсіремін деп жатсаңыз, онда сіз күту керек болады. Онда оның қайтарымдылығы, инвестициялық қайтарымдылығы 7 жыл болуы мүмкін. Мысалға одан арғы 10 жылда көлемінде сіз ол жерден табыс табуыңыз мүмкін. Сондықтан да қарау керек ол қай салада сіз өндіріс саласы болса да сіз бірден табыс таппайсыз. Ол өнімді өндіріп барып, сатқаннан кейін ғана барып табыс табасыз. Шамамен сонда қанша уақыт болып тұр? Негізі сол циклға байланысты әртүрлі. Шамамен айталық бір 5-7 жыл көлемі деп айтсақ болады. Егер ол өнім саласына байланысты болса, өнім саласы болса 5-7 жыл, ал егер жай ғана егер қызмет көрсету саласы болса, онда ол бір жылдың ішінде табыс таба бересіз. Рахмет. Түсінікті. Мақсат, сізге көп-көп рахмет. Өте пайдалы кеңестер. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Рахмет сіздерге де. Сәттілік тілеймін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының келтірген мәліметіне сүйенетін болсақ, жаз айларында адамның ағзасы суды әдеттегі нормасынан екі есе қажет етеді. Денсаулық сақтау жүйесінде тәртіп бойынша адам күніне 2 литр су ішуі тиіс. Ал дәрігерлер жазда оның еселенетіні қалыпты жағдай дейді. Су бұл адамға, адамзатқа өте керек зат. Ол су адам сусыз өмір сүре алмайды. Суды біз күнде ішеміз. Жаз айларында ол оның бізге қажеттілігі арта түседі. Суды күніне ішу керек. 2 литр, немесе 2,5 литр шөлдірге ішуге болады. Шөлді қалай басамыз? Әсіресе жаз айының ыстық ауа райы кезінде ауыз қуысымыз құрғап, жиі су ішкіміз келіп тұрады. Бірақ көп жағдайда шөлді басу мақсатында газдалған сусындарға жүгінетініміз бар. Естеріңізде болсын, химиялық жолмен дайындалған әртүрлі тәтті сусындардың ешқандай пайдасы жоқ. Керісінше шөлді баспайды, жоғарылатады. Жаз айларында ол газдалған сусындарды ішуге болмайды. Суды көп ішкенде бізде профилактика дейміз, қан айналымына байланысты аурулар, ол қанның қоюлануына әкелуі мүмкін. Сондықтан суды көбірек ішу керек. Қан тамырлары ауруының профилактикасы ретінде суды күніне 2 литрден 2 литрден төмен емес ішу керек. Ағзадағы ыстықты ыстық басат дейді шығыс халқы, бірақ бұл да дұрыс емес көрінеді. Шөлдеген кезде салқын судың орнына ыстық шай ішуге болмайды. Сонымен қатар ыстық күндері тәтті кондитерлік өнімдермен майлы тағамдарды да жеуге тыйым салынады. Өйткені тәтті және майлы тағам адамның жиі шөлдеуіне алып келетін көрінеді. Сондықтан көкөністерден жасалған салат түрлерін немесе жеміс жидектерді тұтынған дұрыс. Шай ол тамақ ретінде қаралынады, асу өзі бөлек. Және де бұл балаларға біз шайды көп ішуге біз кеңес бере алмаймыз. Өйткені шайдың құрамында танин деген элемент бар. Ол мына темірдің қанға өтуіне кедергі жасайды. Сондықтан балаға тамақ ішкеннен кейін шай емес су керек. Су ғана адамның шөлін қандыра алады. Тағы бір пайдалы кеңес: қайнатылған немесе тұрып тұнып қалған судан гөрі шүмектен ағып жатқан салқын суды ішіңіз. Газдалған, боялған сусындарды мүлдем пайдаланбаңыз. Бұл жағдайда компот, кесел, каркаде шайы да көмектеспейді. Сіздер білесіздер ме? Қант диабеті дертінің алғашқы белгілерінің бірі шөлдеу. Сондықтан ыстық күндері жайсыздықты жиі сезінсеңіз, міндетті түрде дәрігерге қаралыңыз. Жантас Тұран, Роман Ван, Жаңа Күн. Алтыншы шілдеде бас қала Астананың туған күнін ел болып атап өтеміз. Иә, осы орайда барлық қалаларда қызықты мәдени іс-шаралар өтеді. Ал сол іс-шаралар тізімімен дәл қазір тілшілер таныстырсын. Бүгін Астанада Конгресс-холл сарайында Сейдулла Бәйтерековтің шығармашылығына арналған ән кеші өтеді. Басталу уақыты 18:00. Бүгін Астанада Бейбітшілік және келісім сарайында Астанаға тарту концерті жоспарлануда. Шілденің 4 мен 6 аралығында Астана опера театрының камералық залында Астана арқау атты музыкалық фестиваль болады. Ертең Елордада Көңілді Астана атты сатира және әзіл кеші өтеді. 6 шілде күні Конгресс-холл сарайында Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығы құрметіне орай халықаралық ақындар айтысы өтеді.
6 шілдеде Астана Алау мұзайдыны сарайында Қарақат Әбілдіні, Қыдырәлі Болманов және Ұлытау тобының концерті өткізіледі. 7 шілде күні Конгресс Холл сарайында Астана қаласының туған күніне орай ән мен әнші концерті өтеді. 8 шілдеде Астанада Қазақстан орталық концерт залында Музарт тобының 15 жылдығына арналған ән кеші болады. 8 шілде күні Астанада Конгресс Холл сарайында Төреғали Төрәлінің «Қазақ қызға үйленем» атты концерті өтеді. Шектер ғана емес, ер азаматтарда пластикалық хирургияға жүгінеді екен. Ер азаматтарға жасалатын пластикалық ота түрлері жайлы студия мейманы Айна Досан айтып береді. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Айна. Қайырлы таң. Бүгінгі таңда сіздердің клиникаларыңызға, болмаса жалпы еліміздегі атақты клиникаларға ер азаматтарда пластика жасау үшін жүгініп жатыр деп естідік. Осы қаншалықты рас? Соңғы жылдары ер азаматтар пластикалық хирургияға жалпы сұранысы көбеюде. Көптеген ер азаматтар, мысалы, бізге травмадан кейін әртүрлі жарақаттардан кейін бізге келіп, осылай мұрным қисайып қалды, немесе бетінде осындай тыртық пайда болды, қалай жөндеуге болады деген сұрақтармен келеді. Жалпы кейіннен қандай ота түрлері елімізде дамыған? Бізде көп жағдайда, мысалы, ер азаматтар жүре пайда болған ақаулар бойынша келеді. Атуа пайда болған, мысалы, мәселе бойынша қалқан құлақты жөндеу мәселесі бойынша келеді. Сонымен қатар ер азаматтарда, мысалы, шаш түсіп қалатын сондай алопеция дейді ой, сондай ауыр бойынша трансплантация мәселесі. Сонда шашты қайтып орнына қойып бересіз ме? Орнына қойып береміз, иә. Шаш қайдан алынады? Шаш шүйде бөліктен аламыз, сосын оны өзін шашын өзіне салып береміз. Сонымен қатар, мысалы, кейде гормональды дисбаланс ауруына қатысты, мысалы, ер азаматтарда кейде кеуде без үлкейеді. Біз сол гинекомастия деп аталады, сонда біз аламыз. Онымен қатар бізге келедің басқа проблема, мысалы, беттерін тартқыздырғысы келеді. Жасару жағдай. Жасару жағдай бойынша. Сонымен көздеріне қатпар салдырғысы келеді. Сосын артық майын, мысалы, алып беріңіз деп, сондай да ұсыныспен келеді. Жалпы пластикалық ота жасауда қарсы көрсетілімдер бар ма? Әрине бар. Оны анықтау үшін біз пациенттерді алдын ала, мысалы, тексереміз. Лабораториялық, мысалы, клиникалық лабораториялық анализдерін тексеріп көреміз. Әр түрлі, мысалы, мамандарға жібереміз консультациясына. Жалпы тексеруден, яғни зерттеуден өткен соң барып, сіздер оған егер қарсы көрсеткіш таба алмасақ, сол кезде ғана біз операцияға аламыз. Дегенмен де маған бүгінгі тақырып қызық болып отыр. Ер азаматтардың, яғни пластикаға жүгінуі неліктен. Сонда олар хирургтың алдына өздер келе ма, жоқ әлде дегенмен жұбайлар алып келе ма? Кейде жұбайлар алып келіп жатады, кейде көбінесе ер азаматтар, мысалы, әлеуметтік желіден көріп отырады. Жарнама арқылы. Жарнама арқылы, иә, әйел адамдар оқыпты жұмыс жасайды деп, мысалы, сізге келдік деп айтады. Жалпы енді құнына келетін болсақ, осы пластикалық отаның құнына келетін болсақ, қарапайым халық көтер ала ма бұндай ол? Қаншалықты қол жетімді ол? Әрине, мен мойымша әрбір қазақстандық бұндай операцияға жасатуға қол жетеді деп ойлаймын. Әр клиникада өзіндік мысалы. Өзіндік шарттары бар, өзіндік бағалары бар. Ал сіздердің клиникаларыңызда шамамен айтқанда орташа есеппен қаншадан басталады пластикалық оталар? Әр түрлі баға. Ең арзан дегені? Мысалы, ол операцияның қиындығынан байланысты. Мысалы, қалқан құлақты орнына келтіру? 120 мың теңге. 120 мың теңгеден басталады. Рахмет сізге, Айна. Бүгінгі әңгімеміз өте қызықты болған сияқты. Иә, көп-көп рахмет. Сізге күніңізге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бағдарламаны әрі қарай әріптестер жалғастырады. Ал біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз. Хабар арнасы қосулы болсын.
басқа қалаштың ақ бесігі арқаның болашақтың бейнесі ау мөлдіре батқан әр таңым шырайлы сендей шаһарды әлемнен қалай табармын көркемі сенсің күш бастар Сенс